Саламатсыздар студенттер. Қазақстанның ежелгі және орта ғасырдағы тарихты пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы Хаңлылар мемлекеті. Естеріңізде болса, біз өткен сабақта Қазақстан территориясында болған ежелгі мемлекеттер, сақтар, сыпырмақтар және ғұндарды қарастырған болатынбыз. Енді осы сол ғұндардың zamanında umut sürgen memleket bu Хаңлылар. Хаңлылар memleketi boyunca mınaday meselelerge toqtalamız. En birinci Хаңлылар turala deriklerge, odan keyin Хаңлылар memleketinin sayasi tarifi, Хаңлылар memleketinin qoğamdı kurulusu, Хаңлылар madeniyeti, jerlew ğurptarı jäne şaruaşılığı turala meselelerde qarastıratın bolamız. Жалпы мына алдарымызда Хаңлылардың территориясы беріліп тұр. Яғни Хаңлылардың осы тарихта Хаңлылар мәселесінде осы Хаңлылар орналасу мәселесі бірнеше таласты пікірлер туғызып келді. Айтатын болсақ, атап өтетін болсақ, бірінші бағытта Хаңлылар бірінші бағыт бойынша Хаңлылар Ташкент қаласынан бастап Хорезмге дейінгі қос өзенінің аралығын орналасты дейді. Яғни қарап отсақ, неге Хорезмнен бастап Ташкент жазирасына дейінгі қос өзен аралығы деді. Бұл пікірді негізі Толстой бастаған ғалымдар қолдап отыр. Екінші пікір Хаңлылардың Сырдария өзенінің сағатынан бастап, неге Сырдария өзенінің сағатынан бастап Ташкентке дейінгі аралықты мекендеген деп келтіреді. Ал бұл пікірде көбіне Кляшторный, бұл Перштам, Левин сияқты ғалымдар бұл пікірді қолдап отыр. Және енді ең соңында, және бұлар көрсетеді, бұрынғы жерлер деп сәл жоғарырақ солтүстікке қарай Сарысу өзені маңын көрсетеді. Бұрынғы жерді кейін төмен қарай деп оңтүстікке қарай жылжытып көрсетеді. Үшінші топта соңғы кездері Буряков сынды, бұлар тек Ташкент жазирасында ғана емес, сонымен бірге Хуандария мен Жаңадария дейінгі, Сырдария алқабын, Самарқанд, Хорезмге дейінгі аймақтарды көрсетеді. Енді Хуандария мен Жаңадарияны айтатын болсақ, бұл осы Сырдарияның жаңағы шығатын бұл өзендерге, міне осы аралықта жаңағы төменге қарай қараңыз, Хорезмге қарай, әлде де оңтүстікке қарай жылжытып көрсетеді. Және осы пікірлер соңғы кезде мына ғылымда әлде талас толып келеді. Дегенмен де соңғы пікірді жақтаушылар бізге басым береді. Біздің қазіргі қазақ даласындағы сонымен ең алғашқы мемлекет жылдамамыздан бұрынғы 3-ші ғасырдан бастап белгілі болды. Осы Хаңлылар қай мұрыстың қайсы ғасырында құрылғаны бұл атау белгілі болғанмен мемлекеттің қай ғасырында қай мұрыста құрылған туралы әлі даулы. Сонымен Қытай жазбаларында Ханьду деп аталды. Авестада бұл Хангха деп кездесті. Архон Енисей жазбаларында Тангу Тарван деп кездесті. Оғызнамада Хаңлы. Одан кейін Ефрат Тегір өзендерінің бойындағы ең алғашқы мемлекет осы Месопотамия атты мемлекетті құруды да Хаңлылардың қатысқандығы туралы деректер бар. Сол сияқты бізге осы Хаңлылар туралы мейлінше мол деректі біздерге Қытай деректері береді. Солардың ішінде ең алғаш хабарлады мына Удидің тұсында, яғни император Удидің тұсында Қытайдың біздің заманымызға дейінгі 147-ші жылдардағы арасында өмір сүрген сол кезеңде тиесілі. Одан кейін келесі мынау Қытай жиһангері Чжан Цзяньның саяхатынан кейін біз заманымызға дейінгі 2-ші ғасырда Хаңлы мемлекетінің аумағын көрсеткен сызба болған және осы сызбаны ол Қытайдың хан патшалығына берілген деген мәліметтер бар. Бұдан басқа Хаңлылар туралы Авестада, яғни Зарастризмнің қасиетті кітабы, одан кейін үнділяндық Махабхарата шығармасында кездеседі. Геродоттың өзі скифтерді деп Хаңлыларды да көрсетеді. Шығыстағы осы скифтердің немесе Хаңлылардың шығыстағы далалық көшпелі тайпалар арасынан
келген айтады. Геродот грек авторларының көпшілігі сияқты сақтарды, яғни қаңлыларды азиялық типтер деген терминмен атайды. Одан кейін келесі бізге белгілі Сыматияның тарихи жазбалары. Мұнда Дауан шежіресінде осы қаңлылар туралы мәліметтер берілген. Жансияның өзінің Жансиян, яғни жаңа айтып отырған саяхатшы жиһангеріміз Юджи әскерін 100-200 мың, ал қаңлы әскерін 90 мың деп хабарлайды. Ал Цян Хачу еңбегінде қаңлы әскері 120 мың адам, Юджи әскерін 100 мың дегенмен деп бар. Келесі осы хан патшалығының тарихында бес иелік туралы айтады, осы қаңлылардың бес иелігі туралы еңбектер. Бізге белгілі, біз айтатын қаңлыларға тиісті бес иелік болды. Одан кейін Суй патшалығының тарихында да батыс өңір шежіресінде деген еңбегінде Тас би деген жаңағы басқарушысы туралы қаңлыда музыка өнерінің би өнерінің болғандығы оның шаруашылығы туралы мәліметтер келтірілген. Келесі Жин патшалығы тарихында да Най би туралы және қаңлыдағы егіншілік шаруашылығындағы ерекшелік көрсетілген. Уй Юан Чи Иншос деген еңбектерде деректерінде одан кейін жапондық Сератобидің соғдылар туралы жазған еңбегінде де осы қаңлылар туралы сөз болған. Жамал Каршидің сөздікке қосымша деген еңбегінде де жетісудағы қаңлылар туралы келтірілген. Жетісуда өмір сүргендер туралы. Одан кейін солтүстік патшалар жазбасында да осы қаңлылардың жазуы болғандығы туралы мәліметтер бар. Сонда қарап отырсақ міне қаншама деректер тобы бар. Жалпы қаңлы мемлекеті туралы деректер кеңінен тараған және олардың қара отырсақ географиялық аймағында біраз территорияны қамтып отыр. Сонымен енді осы қаңлылардың осы деректерге сүйене отырып негізінен олардың мынау несін жаңағы қоғамдық мемлекеттік құрылысын айтатын болсақ олар біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырдан біздің заманымызға дейін 5-ші ғасырда көне дәуірден ақ қаңлы мемлекетінің қалыптасуына этникалық негіз болып іргетасын қалаған әртектес көп тілді қауым емес бір текті Сырдария бойында тым ертеде пайда болған тілді әрі біртұтас тайпалар болған. Көне қаңлы мемлекеті өзінің мәртебесі жағынан әскери ақсүйекті билік беруге негізі қалыптасқан патриархаттық рулық қатынастар болған. Бұл билік мұрагерлік жолмен әкеден балаға қарап қалды және мемлекетті басқаруда ақсақалдардың рух басшылары басты рөл атқарды, сол сияқты әскери көсемдер басты рөл атқарды. Жалпы патриархалдық мемлекет болды. Феодалдық патриархалдық мемлекет деп сипаттаймыз. Дәл классикалық Европадағыдай феодалдық қоғам болмаса да оларда сол феодалдық қатынастардың белгілері болды. Сыртқы мемлекеттің сыртқы саясатының саясаттағы жағдайына тоқталатын болсақ қаңлы басшылары қаңлы билеушілері көрші елдермен дипломатиялық қарым қатынас орната білді. Қытай елшілерімен қарым қатынасын бейбітшілік саясатты ұстанды және соның дәлелі ретінде бейбітшілікті ұстау үшін осылар қытай билеушілеріне қаңлылар өздерінің ұлын беріп ақылын аманатқа беруі дәлел болады. Бұл сол кезде көптеген мемлекеттерге тән нәрсе еді, яғни баланы аманатқа беру немесе құдалық қарым қатынастар орнату арқылы. Келесі қаңлылардың ішкі мемлекеттік құрылымында заңдар жүйесімен басқарылғандығын атап өту қажет. Заңдар, яғни заңдар жүйесі жазылып қойылды деп айтылады деректерде, яғни патшаның мемлекеттің сарайларында бұл патша заңның тексті мәтіні тұрғандығы туралы айтылады. Мұның өзі сол қаңлылардың жазуы болғандығына дәлел. Мысалға патша сарайының дәстүрі, патшаның өзі мен отбасының үй ішінің қалыптасқан тәртібі жазылды. Патша сарайындағы мәртебелі қонақтар мен шетелдегі елшілермен кездесу салтанатында әрбір адамның өз орны болды. Мұның барлығы ішкі мемлекеттік тәртіпті көрсетеді. Аса қылмыс жасаған адамдардың өзін ғана емес, сонымен қатар
дер кезінде соны тия алмаған, қылмыстың алдын ала алмаған ата-аналарды да қатаң жазаға алған. Неге осындай заңдар жүйесі арқылы мемлекеттің ішкі жағдайы басқарылған. Қарым мемлекетінің билік жүйесіндегі өзіндік бір ерекшелігіне оның мемлекетке бағынышты қосымша 5 елге басшылық етуі және тәуелді болған мысалға Қаланда, Сарматтар сияқты елдермен қарым қатынас жасау тәртібі атап өтуге болады. Және 5 деңгейдегі билік жүйесі де сатылы принциппен негізделген. 5 сатылы принциппен жүргізілген. Яғни қаңлы мемлекеттің мен сүйреп төрәсінің шешімдерде қарастырамыз. Бірінші шешімдерге қаңлы мемлекеттің негізгі мемлекеттік жер көлемі ғана кіруге тиіс. Біздің заман біріншіден оған біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырда саяси Чанцзяның мағлұматы бойынша Хангуй мемлекетінің өз үлесіндегі жер аумағы көрсетіледі. 8-ші ғасырға дейін Хангуй Канха Хорезм мемлекетінің үлесіндегі жер аумағы бұл екінші. Екінші шеңберге осының жаңа жер көлемінің барлығы неке мына 1 мен 2 бұл бірінші шеңберге жатады. Екінші шеңберге бір-біріне жалғаса дамыған бір мемлекеттің екі Хангуй және Канха Хорезм атанған құрамына бағынышты және солардың билігінде болған тәуелді еркіндіктер, беттіктер, кішігірім қала хандықтарының өріс қоныстары жатады. Мұнда қарап отырсақ, оны қаңлы мемлекетіндегі қаңлы Канха Хорезм атанған құрамына енген жерлер енген. Үшінші, мінекей, осындай деңгейлер бойынша біз көрсетеміз. Біз жаңағы шеңберін, үшінші шеңберге Хангуй Канха Хорезм мемлекетінің аталған аумақтарының сыртындағы қарап отырсақ енді сол Хангуй Канха Хорезм мемлекетіне тыс жер жатқан қаңлардың әр кезде әртүрлі демографиялық себептерге байланысты болып тұрақтанған өріс қоныстарының қатары. Осылайша біз үш жеңдердің территориясын бөліп көрсетеміз. Осы орайда сонымен қатар айтып кету керек, түркі әлеміне кең тарап кетуіне негіз болған үш себепті атап өтейік. Яғни қаңлылардың түркі әлеміне кең тарауына. Біріншіден олардың түркі тайпаларының ішіндегі ең көне және әрі бұрыннан келе жатқан ұзақ өмір сүрген тайпа болуы. Екіншіден өзінше қалыптасқан тарихи тағдырдың болуы. Үшіншіден демиграциялық, демографиялық өміршең табиғаты. Тағы да басқа ерекшеліктерін жатқызуға болады екен. Қаңлы жаңа мен жоғарыда келтірдім. Қаңлы мемлекеті 5 етіктен біріктірілген, немесе 5 кіші патшалық деп атайды. Оларға жататындар ялдарыңызда тұр Сусе, Куму, Юни, Юян. Әрбір басқару орталығы сол орталықтың атымен аталатын қалаларда тұрды. Мысалға осы қаңлылар туралы көп зерттеген археологтың бірі жаңа мен жоғарыда келтірген Толстой. Толстойдың айтуы бойынша Сусе қаласы қазіргі Өзбекстанның Қашқадария аумағы. Куму қаласы Зарахшанда. Юне қаласы Чачак немесе бұл қазіргі Ташкент қаласы. Ги қаласы бұл Бухарада. Бухарада және Юзян қаласы Хорезмде қазіргі үйдеміш. Қазіргі біздің Өзбекстан аймағы қарап отырсақ толықтай сол қаңлылардың несиеліктеріне кірген болып саналады. Беріштамның зерттеуі бойынша бес елікті былай көрсетеді. Сырдарияның ортасы Арыш және Қаратау жоталары. Екінші Кумыл Сырдария ауданы бойынша Жаңақорған Қазалыға дейін. Юниді Шаш қаласы, Сырдарияның төменгі ағысы, Юган Амударияның төменгі ағысы. Мына жерде енді Сусе мен Кумуды қазіргі Қазақстан территориясына орналастырып тұр. Шындығына келген кезде балалар мынау Қазақстан территориясының аталған аймақтарында қаңлардың иелігі болғаны анық. Және төменге қарай оңтүстік аймақтарда да қаңлардың иелігі болды. Қытайтанушы қазақ тарихшы Надежда Мұхамбетханұлы қаңлардың билік жүйесінің төмендегі 5 деңгейін атап көрсетеді. Бірінші ең жоғарғы бірінші деңгей ол Ван патша деп аталады. Яғни қаңлы патшасы. Ол қаңлы мемлекетінің барлық иесі, ел билеуші және ең биік лауазымды адам. Сол сияқты қаңлы патшасының жаз жайлауы, қыс қыстауы, сондай ақ бірнеше жерде жазғы және қысқы сарайлары болған. Екінші деңгейдегі ел билеуші ол Фу Ван деп аталды. Ол патшаның орынбасары, бірінші көмекшісі дейміз.
Yani eski listede başkalmışa bas sardar bol sanalı. Bizden kazıgı tutulmuzdaki zoğarlı kol başlı. Ol ırı zorluklara uzu kol başlı olasağın əri yeni zorda kurğu mündetin atkardan. Üçüncü dengede memleket bilgisi bu göründü batalar aksettir nemesi türeli. Halkın alimetlik istedik el aralık atınaslarda bütün bir misiyalarımen aynalıştı. Olar kezette kengeş jinalıslarına katıstıp mağızı kararlar kabıldaydım bolğan. Yani menge, osu mağızı meseleleri şişetin memleketlik kengeşleri oldu. Başkaş aytkanda bu en joğarğı aksettir kengeşin mükelleri olup sanaldı. Törtüncü dengede memleket bilgisi bu yabılar deyip ataldı. Бұл жерде қарап отырсақ бізде түріктерде қазақтарда әсіресе көп кездесеміз жабғу дейміз ябғу дейміз осы титул ханғылардың кезінде де бар екен яғни ол төртінші деңгейдегі мемлекет билеушісі олар ірі ру басшылары немесе ұлыстардың басшылары олар өз руларының әскерлерін мен әкімшілік істерін басқарады ақсүйек төрелер кеңестеріне қатысып мемлекеттік маңызды істерді атқаруда шешім қабылдауға өз ықпалын жасайтын беделді адамдар сонымен сонда қарап отырсақ неге жаңа айтып отырған жоғарыдағы оғыздар қарлықтарды да осыда кездесті дедім ғой мұның бұдан біз не көреміз яғни түркі мемлекеттерінің бұған дейінгі қазақстан территориясын мекендеген ежелгі мемлекеттердің тікелей мирасқорлары болғандығын байқаймыз бесінші деңгейдегі мемлекет билеушілері түменбасылар деп аталды Ханлы мемлекетінде әкімшілік және әскери жүйе тұтас болды деп көрсетеді Мұхаммед ханұлы және осы Қытай деректеріне сүйене отырып әр отбасының бір адамы тұрақты түрде әскер қызметін атқаруға міндетті болғандығын келтіреді бейбітшілік кезеңде өндіріспен мал бағу мен басқа да тіршіліктермен айналысты ал соғыс бола қойған жағдайда олар қару жарақтарын жинап шайқасқа аттанатын еді деп көрсетеді Неге мұны осы айтылған мәлімет біздерге ханлардың мемлекеттік құрылымының қандай болғандығын көрсетті құрылымы бірнеше деңгейден тұратындығы оның территориясының бірнеше бөлікке бөлетіндігі сонымен қатар осы нәбижан мұхамбетжанұлы неге алдыңғы суретін көрсетіп қойдық мынау біздегі жоғарғы оқу орны алматыдағы әл фараби университетінде жұмыс жасайды қазақ университетінің профессоры тарихтың докторы ол былай дейді хандамада біздің заманымыздан бұрынғы 36 жылы қытай әскерлері қанды жеріндегі шыжы тәңірқұты өз қорғанында қоршауға алып шабуыл жасаған ханлының 100 мыңдаған әскері 10 топқа бөлініп оларға да 4 жағынан қоршауға алып шайқас жасамақ болды дейді түнде олар қосындарымызға бірнеше тап берді бірақ бәрінде де ырықты орынға жете алмаған соң шегініп кетті деп көрсетеді деп осы ханларға қатысты деректерді беріп отыр бұл жерде ханлардың әскери тактикасын көрсетіп отыр бұл туралы тағы да айтамыз ханлардың атты әскері болғандығы олардың көптеген соғыстарда жеңімпаз болғандығы ол туралы да көптеген деректер бар яғни әскери күші мықты болған сол кезде елін жерін қорғайтын әскері бірнеше ғасыр бойы аты танымал болды 15-ші ғасырға дейін 15 ғасырға созылған ханлы мемлекеттің тарихында және осы тұрақты әскери күшінің болғандығын қытай жылнамалары да растап отыр хангуй мемлекетіне алғаш рет барған елші чжанцзянның мағлұматы бойынша ханлыларда 90 мың садақшылары болған деп келтіріледі ал бичуриннің деректерінде 120 мың әскері болған деп айтылады енді арасында екеуі екітүрлі мәліметтер берсе де 120 мың да 90 мың да бұл аз сан емес сол заман үшін халықтың яғни үштен бірі жоқ үштен бір демей төрттен бірі әскери адамдар болған және осындай осыншама әскери күшті ұстау ханлы мемлекетінің одан кейінгі ханлы қауымның сонау көне дәуірден бастап 19-ші ғасырға дейін жалғасып келген дәстүрлі екенін көрсетуге болады
Көне Хорезм жерінде археологиялық зерттеу жүрген таспыттымызды өзінің бір еңбегінің бір тарауын Конеца Кангуя деп атаған. Яғни салт әскердің теңгеге түсірген бейнесіне байланысты мұздай қаруланған атты сол кездегі мемлекет өміріндегі ерекше орын алғандығы туралы баяндап отыр. Және Толстой Сырдария бойында Александр Македонский мен, яғни Ескендір Зұлқарнайын дейміз, сол Македонский мен болған қанды шайқаста оған қарсы шыққан ерліктердің қатарында Кангуй Хорезм атты әскердің болуы мүмкін деп көрсетеді. Ол қарулардың әскері әртүрлі болып және белдерін алтынды белдіктермен буынып аттарын теңгемен жаңағы жапқан теңге пластикалық теңгемен жабулармен пластика жабулармен жабулаған деп түсіндіреді. Және одан кейінгі мына жоңғарлар мен қалмақтарға да қарсы соғыстардың барлығында да осы қаңлы қауымның белсенді қатысқандығын біз білеміз. Алдарыңызда жаңағы осы қаңлыларға туралы көп зерттеген зерттеуші Толстой оның еңбегі по древним детям Кокса и Яксавы деп аталады. Яғни Сырдария мен Амудария өзендерінің бұрынғы атауларын ескере Оксаны Яксав деп аталды. Осы өзендердің аумағындағы қаңлылар туралы олардың саяси тарихы, материалдық мәдениеті, ескерткіштері туралы кеңінен зерттеу жүргізген автор еді. Кейін одан кейін Шыңғысханның шапқыншылығынан кейін де осы Кангуй ханға Хорезм мемлекеті ыдыраған дәуірде де қаңлы тайпасы кеңінен отырған хандықтар мен қағанаттарда тек қаңлылардан ғана құрылған әскери күштердің болғандығы туралы мәліметтер жетеді. Қыдырғали Жалайырдың жылнамалар жинағында айтады, Орысханның әскері оң қанатында 2000 қаңлы, ал сол қанатында алаш мыңы болды деп көрсетеді. Осы әскерлер туралы бұл туралы да ертең семинарда сіздер тағы да толықтырып айтасыздар, мен бұны бәрін тоқтамай ақ қояйын. Одан кейін келесі мәселе бізде қаңлылардың жүйе ғұрыптары, мәдениеті, шаруашылығы. Біздерге белгілі қаңлылардың археологиясы кеңінен зерттелді. Оның археологиялық кешендерін, ескерткіштерін үш мәдениетке бөліп қарастырамыз. Қауыншы мәдениеті, Отырар Қаратау мәдениеті және Бетасар мәдениеті деп таныстырамыз. Ол жерлердің ескерткіштері, сол мәдениеттің өзінің ерекшеліктері туралы да сіздер дәріс семинар сабақтарында баяндайтын боласыздар. Міне және тағы да бір айтып кетуіміз керек, жалпы қалалардың сол археологиялық ескерткіштер көптеген қалалардың болғандығын дәлелдеп отыр. 20 шақты қалашықтар осы Арыс өзенінің сол жағалауында кездеседі. Одан көк мардан яғни Ситман төбе, Ақай төбе деген сияқты көптеген қала атаулары бізге белгілі. Қала құрылысының ерекшеліктері туралы көптеген зерттеу жұмыстары жүргізілді, олардың қорытындылары жарияланды. Астаналары Канга қаласы, Битиан, бір кездері Шаш, Ташкент қалалары болғандығы туралы да сіздерге белгілі. Мына қалашықтардың орындары жаңа айтылған. Одан Жетісар мәдениеті жаңа айттым. Қаңдария мен Жаңадария аңғарын қамтиды. Мұнда да үй қабырғасының ортасынан немесе шетінен шығарылған ескі жаңағы есіктіктері қала құрылысы туралы мәліметтер кездеседі. Жерлеу ғұрыптарында да Отырар Қаратау Жетісар мәдениеттеріне жататын басқа да зираттарда сияқты мәйітті киімімен жеке пайдаланған заттармен қоса жерлеу, оларға жаңағы құрбандық заттарын шалу, ыдыстарын қою, тамақтарын қою, қару жарақтарын салу сияқты көшпелі халықтарға тән белгілер қол жүргізуде кездеседі. Және мына Жетісардағы мысалға мәдениеті бойынша жерлеудің екі түрін обасына көму және сағаналарға қою деген сияқты белгілері бар. Жер шұңқырларға қойғандығы туралы неке деректерді көріп отырсыздар. Және соңында айтып кетемін, мына қаңлы мәдениет бойынша қаңлылардың сол кездің өзінің жазу болғандығы, археолог Падучкин Қазақстанның оңтүстігіндегі Шаған қонысынан 100 шақырым жердегі ескі құмындағы мазардан осы керамикаға жазылған қаңлылардың жазбасын тапқан.
одан кейін музыкасының болғанда қос ішекті бет ішекті сыбызғы тағы да басқа аспаптар болғандығы белгілі. Шаруашылығы бойынша мінекей балалар енді өз беттеріңізше қарайсыздар, оған себебі уақыт аз қалды, сондықтан алдарыңызда мінекей енді бекіту сұрақтары келіп тұр. Сонымен бүгінгі біздің қарастырғанымыз қаңылар туралы деректер, қаңылар орналасуы туралы мәселелерге тоқталасыздар, талапты мәселелерге қазіргі қай пікірді ғылымда қолдайды, қаңылардың саяси тарихы бойынша басқа маңызды мәселелер айтылды, мемлекеттік құрылымы туралы қарастырдық, белгілері, мемлекеттік ерекшеліктері, мемлекеттік құрылымындағы. Одан кейін мәдениеті, археология ескерткіштерін қарастырдық. Сосын қаңылардың атаскерлері, мемлекеттік құрылымындағы атаскерлерінің болғандығы туралы да мәселелер айтылды. Алдарыңызда енді бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Қаңылардың қазақ халқының қалыптасуындағы орны туралы не білесіз? Қаңылар мен ғұндардың мемлекеттік құрылымына сипаттама жасаңыз, осыған дайын болыңыздар. Қаңылардың Қытайлармен арақатынасы қалай қалыптасты? Қаңылардың мемлекеттік құрылымы қандай болды? Археологиялық мәдениеттерін сипаттама беруіңіз қажет. Және осы қаңылардың дүниежүзі өркениеті қосқан үлесі болды ма деген сұрақтарға жауап беретін боласыздар. Әдебиеттер ұсынылып отыр. Жақсы семинарда сіздермен кездесетін боламыз. Сау болыңыздар.